Қайырлы күн. Мен Арыстанбекова Гүлзира Изенбекқызы. Мәншүк Мәметова атындағы Қызылорда педагогикалық жоғары колледжінің арнайы пән оқытушысымын. Мен бұл мамандыққа жайдан жай келген жоқпын. Бұл мамандықты таңдау үшін маман болып қалыптасу жолында ерекше із қалдырған ұлағатты ұстаздарыма қарап, балалық шақтан да, ойымды да, бойымды да түзеп өстім. Ішкі жан дүниемде мен де осы кісілерде болсам екен деген арман жатты. Сол арман жетегімен бастауыш білім беру мамандығы бойынша есімі республикаға танымал Мәншүк Мәметова атындағы педагогикалық жоғары колледжін және қаламыздағы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетін тәмамдадым. Бүгінгі таңда өзім білім алған ұлағат ұясы колледжінде ұстаздық қызметтемін. Білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын кез, нұрын сұрын көруге көкірегінде болсын көз деп ұлы Абай айтқандай, білсем, үйренсем, көрсем деп алдымда отырған шәкірттерімнің талабын қанаттандырып, зейінін ашу, талантын таныту, өмірлік ұстанымын қалыптастыру менің ұстаз ретіндегі басты міндетім. Маған осы колледж қабырғасында білім берген ұстаздарымның егер өз пәнінді жетік біліп, шәкірттеріне деген сүйіспеншілігім болмаса, жақсы мұғалім бола алмайсың деген талап сөздері үнемі жадымда. Ұлы педагогтарымыздың бірі Мағжан Жұмабаевтың «Алты алаштың баласы бас қосқан жерде төрдегі орын мұғалімдікі» деген қағидаты ұстаз үшін үлкен ұлағат иесі, барлық мамандық иелері бас етін ұлы тұлға екендігін меңзейді. Мен өз мамандығыммен мақтанамын. Әрбір сабақ барысындағы ұстанымым баланы жеке тұлға ретінде тану, білімге деген сенімін нығайту, ой-пікірін тыңдау, іскерлігі мен дүниетанымын дағдысын қалыптастыру, мамандығына деген қызығушылығын ояту, оның ынтасын арттыру. Ұстаздық қызметте шәкірттер бойына патриоттық, ізгілік, кішіпейілділік, мәдениеттілік, іскерлік сияқты қасиеттерді қалыптастыру басты назарымда. Ұлтымыздың ұлағатты дәстүрін кеңінен пайдаланып, тәрбие процесінде оны пайдалану, қолдану, қазіргі қоғамда жан-жақты үйлесімді дамыған жетілген тұлғаны қалыптастыру, жаңа адамды тәрбиелеу бағытында жұмыс жасаудамыз. Ұстаз кәсіби педагогикалық құндылықтарды, мақсат-мұраттарын тек шәкірттерге білім беруде ғана емес, нақты қайырымдылық істерде, әлеуметтік бағдарларды жүзеге асыруда, қоғамдық пайдалы игілікті істер атқаруда, рухани тұлға қалыптастыруда ойлаймын. Ұстаздық еңбегімде студенттерді ғылымға, шығармашылыққа баулуда көптеген жетістіктерге қол жеткізіп жүрмін. Атап айтсақ, World Skills Қазақстан 2022 ұлттық чемпионатына кіші сыныптарды оқыту құзыреттілігі бойынша шәкіртім Сезғызы Аружан қатысып, бірінші орында иеленді, яғни алтын медаль иеленді. Бұл менің үлкен мақтанышым. Кәсіби біліктілігімнің нәтижесі бойынша 2022-2023 жыл қорытындысы бойынша мен жыл үздігі номинациясын иелендім. Колледжге жаңадан келген жас мамандарды, жас педагогтарды осы педагогикалық ортаға бейімдеуде, сабақ процесінің қыр-сырын түсіндіруде, бағыт-бағдар беріп отыруда, оларды жан-жақты жетілдіруде пікір алысып, тәжірибе бөлісіп отырамын. Біз әрқашанда білімге ұмтыламыз. Негізінде ең бірінші тәлімге ұмтылуымыз керек. Бізге тәлімді рух, тәрбиелі білім қажет, тәрбиелі білімді адам қажет. Міне адам, міне тұлға деген еді кезінде ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы. Ұлт ұстазының өнегелі сөзін негізге алып, шәкірттерге қажетті білімдерімді меңгерте алсам, онда менің ұстаздық адал еңбегімнің ақталғандығы деп білемін.